әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. жылдарға арналған Қазақстан Республикасы білімді дамыту мемлекеттік бағдарламасында балаларға қосымша білім беру мекемелерінің балалар мен жастардың жеке қызығушылықтары мен қабілеттерін дамытудағы маңызды рөлі ерекше аталып көрсетілген. Осы бағдарлама аясында салынған бірегей орталық Астана қаласының оқушылар сарайы. 2012 жылғы 3 сәуірде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен мектепке дейінгі балалар мен жасөспірімдерге қосымша білім беру мақсатында бой көтерген еліміздегі ең ірі оқушылар сарайының Қазақстанда, тіпті әлемде баламасы жоқ. Тұтастай қазақи нақышта әрленген орталықтың нендей ерекшелігі мен артықшылықтары бар? Жауабын бірге іздейік. Елордалық жас жеткіншектердің бос уақытын пайдалы әрі тиімді ұйымдастыру үшін салынған ғимараттың жалпы ауданы 61275 шаршы метр. Ғимаратта 242 жайлар мен бөлмелер бар. Астана қаласының оқушылар сарайы ашық, белсенді қызмет атқарып келе жатқан педагогикалық жүйе. Оның басты тапсырмасы балалар мен жастарға әлеуметтік тұрғыдан маңызды мақсаттарды анықтап, қол жеткізуге көмек көрсету. Өздеріңіз байқағандай, мына оқушылар сарайының ғимараты арнайы жобамен салынған. Ресейдегі Ленинград қаласының бір жобалау орталығы жасаған заманауи, әлде де бұл жұмысты жаңғыртуға мүмкіншілігі көп. Қосымша білім болғанына қарамастықтан біздің балалар спорт жағынан айтатын болсақ, ұлттық командаларда жарыстарға қатысып жүр. Бүкіл әлем бойынша Қазақстанның атын атағын шығарып, көктуымызды желбіретіп, жетістіктерге жетіп жатыр. Өнер жағынан болатын болсақ, осы ғимараттың ішінде тек қана республикалық емес, қалалық қана емес, халықаралық деңгейдегі іс-шаралар өтіп жатады әрдайым. Ғимаратқа кіріп келген адамның көзі бірден осыған түседі. Бұл не деп сұраған адамдардың қатарында бізде болдық. Сөйтсек, бұл үздіксіз айналып тұратын алып конструкция екен. Осы жерге келіп жүрген оқушылардың бағыты айқын әрі үнемі қозғалыста болсын деген ниетпен салынған. Қазіргі таңда бұл оқушылар сарайының символына айналған. Аз-маз ресми деректерге сүйенсек, оқушылар сарайында заман талабына сай баланың шығармашылық, интеллектуалдық және спорттық қабілеттерін дамытуға арналған бас-аяғы 116 үйірме жұмыс істейді. Қосымша білім беру жүйесінің әртүрлі бағыттары топтастырылған бір шаңырақ астында бүгінде 9304 оқушы тәлім алады. Оның 5545-і бюджеттік негізде үйірмелерге тегін қатысады. Яғни мүмкіндігі шектеулі, әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған, көп балалы отбасынан шыққан немесе ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар ақысыз оқытылады. Мына кеше соңғы елбасының халыққа үндеуіндегі 7-ші тармағында оқушылар сарайында интерактивті технологиялық парктар ашылсын, бизнес инкубаторлар ашылсын, 3D проекторлар бар үйірмелер ашылсын деген жолдама бар. Соның көп бөлігі бізде осы оқушылар сарайында көзі ашылып жұмыс істеп жатыр қазір. Интерактивтік парктің бірінші бөлімін біз 2015 жылы ашып қойғанбыз. Қазір екінші және үшінші бөлігіне қаражат қарастырылып жатыр. Мектептен тыс бос уақытын тиімді ұйымдастырамын деген баланың алдында таңдау мүмкіндігі зор. Технопарк, ғылым қалашығы, Чемпиондар лигасы, болашақ шеберлер қаласы, дипломатиялық корпус сияқты үлкен бөлімдердің ішінде алуан түрлі үйірмелер бар. 21-ші ғасырдың балаларға қояр басты талабы зерттеу дағдысын жетілдіру, ғылыми жобалар мен зертханалық жұмыстармен айналысу болғандықтан ең алдымен біз ғылым қалашығын аралап шықтық. Осы оқушылар сарайында 5 жылдан бері жұмыс істеп келатырмын. Көбінесе үйірменің атауы Пифагор деп аталады, математикалық клубы. Үйірмеге 5-тен жоғары сыныптарға қатысады, 5, 6, 7, 8 ары қарай. Үлгерімі төмен жаңа әртүрлі деңгейде балалар келіп қатысады. Қосымша білім алады, жаңағы үй жұмысынан түсінбеген есептерін сұрап, бақылауға дайындалады, НИШ-ға дайындалады, КТЛ-ға дайындалады, тағы да. Әртүрлі деңгейде бала келеді жаңағы, төмен деңгейде, орта деңгейде, жақсы балалар да келеді әртүрлі. Сонда әр баламен әр қалай, әр деңгейде тапсырмалармен жаңағы өз деңгейіне қарай беріп. Астанадағы оқушылар сарайы білімін жетілдіруде белсенді болып,
талабын шыңдауға талпынып тұрған жас өспірімдердің болашақ табысты өмірі мен қызметінің кілтіспетті. Мен Бейімбет ағаға екі жыл бойы қатысып жүрім. Мен Бейімбет ағаға бірінші рет қатысқан кезден бастап, алғашқы дипломымды алдым. Мен қазір Назарбаевты интеллектуалды мектебіне дайындалып жүрмін. Ол жерге 6 сыныптан бастап алынады. Аға екеуміз бар күшімізді салып, соған дайындалып жүрміз. Оқушылар сарайының басты мұраттарының бірі тәрбие мен білімді қатар беру арқылы талапты әрі білікті, тәртіпті әрі белсенді азаматтарды қалыптастыру. Сондықтан да бұл сарайда оқушыларды өмірге бейімдейтін арнайы үйірмелер ашылған. Мысалы, құлшынысы бар балалар бұл сарайда киім тігуді, шаш алуды, тіпті қыш ыдыстарды жасауды үйрене алады. Шәкірттер баршылық бір 50-60 баладай оқиды жылына. Аптасына 2 рет. Екінші жылдықтар бізде аптасына 3 рет оқиды. 5 жастан бастап 18 жасқа дейін қабылдаймыз балаларды. Біраз балалар жетістіктерге жетті, көптеген жарыстарда орындар алды. Біз енді қышпен айналсамыз саз топырақ, оны илеу жағын үйренеміз. Домбыра үйірмесіне қатысатын ұл-қыздарға қарап көзің тояды. Мұнда қазір жас күйшілер алдағы айда өтетін қалалық жас өнерпаздар байқауына дайындалып жатыр екен. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен жас қазақстандықтардың шығармашылық және ғылыми білім алу әлеуетін дамыту мақсатында оқушылар сарайында келушілерді қызықтыра отырып, оларға ғылым мен оның әртүрлі салаларының мүмкіндіктерін көрсететін алаң ашылған. Бұл жер балаларды интерактивті технология құралдарының көмегімен оқытатын ұлттық интерактивтік парк. Бұл жерде 80-нен астам экспонат бар екен. Бұл экспонаттардың мақсаты не деген сұрақ туындаса, онда физика, химия, астрономия сияқты жаратылыстану пәндерін оқушыларға практикалық тұрғыдан оқып білуге жағдай жасау. Ал технопарк қалашығы мынадай үйірмелерді қамтиды: интернет жобалау, электроника, робот техникасы, жас ғарышкерлер мектебі, компьютерлік графика, веб-дизайн, автомодельдеу, бағдарламалау тілі, жас өнертапқыш және кеме құрастыру. Аталған алаңдардың негізгі қағидасы ғылымға қызығушылық танытқан оқушылар қолжетімді форматта жаңа технологияларды қолдану арқылы визуалды әлемге еніп отырып, барлығын өз көзімен көріп, сезіне алады. Әкем Алматыға келгенде айтты, мен болмағанда сен программированияға бар, сонда мен интернетке кіріп курстарды іздедім. Оқушылар сарайында курсты тауып, оған жазылдым. Қазір біз капиллярды, стандартты және C программдық тілін өтіп жатырмыз. Қолданбалы өнермен қатар оқушылар сарайында ғылым саласына да көп көңіл бөлінген. Оның бір көрінісін сарай аумағындағы планетарий, әртүрлі зертханалар және тағы басқа көптеген кабинеттерден байқауға болады. Табиғатты зерттеу ғылымына арналған қысқы бақта көздің жауын алады. Қысқы бақта өсімдіктердің 270-ден астам түрі өсіріледі екен. Көбісі ерекше күтімді қажет ететін ағаш тектес, бұта тектес өсімдіктер, сонымен қатар сирек кездесетін қызыл кітапқа енгізілген оқушылардың таным білімін арттыру үшін арнайы егілген, арнайы өсірілген өсімдіктер бар. Оқушылар сарайы салынғаннан бері бұл жерде бәрі тірі табиғат деп айтуға болады. Енді бұның бәрін жасанды емес, қолмен баптап, жаңағы өсіріп отыр, суарып деген сияқты. Таза ауа, иә, балалар арасында кішкене демалып, мында ойнап, кішкене сергіп қайтадан сабағына қатысып арасында. Жуан дауыстылар. А. А. О. О. Елбасының үш тұғырлы тіл саясатын дамыту мақсатында лингвистикалық бағытта тіл үйірмелері жемісті жұмыс істейді. Мұғалімдердің айтуынша, өзге ұлт өкілдері балаларының қазақ тілін үйренуге деген ынтасы күшті. Топтағы оқушылар негізінен өзге ұлт өкілдері, және біздің топтағы оқушылар қазақ тілін үйренуге өте жақсы дайындықпен, тілдерін дамытуға, қосымша білім алуға. Биылғы жылдан бастап
Бізде оқушыларымыз саны көбеюде. Өйткені ойлаймын, оқушылар білімдерін қазақ тілінде қазіргі ата-аналары көп көңіл бөліп жатыр. Мемлекеттік тіліміздің әрі қарай дамуына осы оқушыларымның жетілдіріп, тілдерін жетілдіріп, өзімнің үлесімді қосқым келеді. Менің топтағы оқушыларым негізінен біз тіл дамыту жұмыстарын жүргіземіз, көптеген сайыстарға қатысамыз, өлеңдер оқимыз, шығармалар жазамыз, ойын түрлерінде өткізеді сабақтардың негізгі түрлері. Ағылшын тілін үйренемін деген жастар да көп. Оларға тәжірибесі мол педагогтар қазақ және орыс тілінде сабақ өткізеді. Ал біз мемлекеттік тілді меңгеріп жатқан оқушыларды көргіміз келді. Негізінен бастауыш сыныптың оқушылары. Шетте отырған балақайды сөзге тарттық. Тілі жатығып қапты. Сұрағымызға да ана тілімізде жауап берді. Менің атым Софья, мен 4-ші сыныпта оқимын. Менің отаным Қазақстан. Мен отанымды сүйемін. Өрменге 3-ші жыл қатысып жүрмін. Оқушылар сарайында спорт саласы ерекше дамыған. Директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары Набибола Абуғұлының айтуынша, балалардың арасында спорттық секцияларға сұраныс ерекше жоғары екен. Балалардың әрқайсы әртүрлі рейтингерлері болады. Мысалы, мүлдем бала жүзе алмайтын балаларды біз үйретеміз нөлден бастап. Орташа білген балаларды біз жарман қарай оны жалғастырамыз. Бізде жарыстар бар, талантты, дарынды балаларды біз үлкен деңгейге шығарамыз, қалалық жарысқа, Қазақстан Республикасының жарыстарға, спорттың ішінде жүзуде, тек қана бұл жүзуде бүкіл бұлшық еттер жұмыс істейді, қолдың аяғын бүкіл нелерін. Сосын закаливание дейді, сол балалар келеді, суға түседі, шығады, сосын далаға шығады, сонда нәрсе балалар көп ауырмайды. Вирустық аурулармен да иммунитеті жақсы болады. Иә, бұл спорт түріне балалардың қызығушылығы өте жоғары. Бассейнді пайдаланатын жас, зейінді оқушылардың білімнің теңізіне балықша сүңгіп, өмірдің өзенінде еркін жүзетініне сенім мол. Біз ең бірінші бортикке ұстанып, жұлдызша істедік. Сосын 2-3 апта мен бірінші дорожкада жүздім. Сосын бір жыл соң менің ұстазым Анетта Нұрлановна маған тапсырма берді. Сол тапсырманы мен орындадым. Оқушылар сарайының игіліктері мұнымен таусылмайды. Терең бассейнімен қатар бұл сарайның тренажерлық залдары айнадай тегіс мұз айдыны бар. Бала күнінен ақ пайдалыспен айналысып жүрген жайдары жүзді бүлдіршіннің тағы бір үнін сөзге тарттық. Меня зовут Еркенова Аскарали. Я хожу сюда 1.5 года. Наш тренер очень хороший, он научил меня кататься. В общем, он хороший тренер. Я научился кататься задом, делаю всякие упражнения с шайбой. Мінекей, жалт-жұлт еткен көк ғимараттың іші сыртқы көрінісінен де ғажап. Тұтас бір шығармашылық мүмкіндіктер әлемі. Қайнаған тіршілік, жас буынның ізденістері, арман мақсаты, мұрат тілегі, болашаққа деген сенімі. Жақсылық пен жастықтың жұпар аңқып тұрған қастерлі шаңырақтың бір күндік тынысы міне осындай.